Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Өскеменде ұстаздар үйі ашылды. Өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының бастамасымен ашылған 5 қабатты ғимарат енді ұстаздарға тиесілі. Айта кету керек, өлкедегі біліктілікті жетілдіру институтына 70 жылдан бері бір нысан бұйырмай келген еді. Сондықтан білімін тереңдетем деген мұғалімдер түрлі мекемені жағалауға мәжбүр болған. Енді бұл мәселе түбегейлі шешілді. Ұстаздар кәсіби шеберліктерін шыңдауда бір шаңырақ астына жиналатын болады. Ұстаздар үйінің атына заты сай, 5 қабатты ғимараттың ішінде бос тұрған бөлме жоқ. Қайсына кірсеңізде білім мен ғылымға жетелейтін небір қажеттіліктер бар. Барлығы заман талабына сай жабдықталған. Өрлеу біліктілікті арттыру орталығы институтының демеуімен ашылған мекеме енді толықтай мұғалімдер игілігіне қызмет етеді. Өрлеу орталығы біз өз ақшамызбенен министрдің қолдауымен алып жатырмыз. Осындай ғимаратты біз солтүстік Қазақстан облысында аштық. Ұстаздар үйін 2016 жылы, 2017 жылы осындай ғимаратты біз Алматы қаласының дәл төрінде аштық. Ұстазды дайындайтын, жаңа әсіресе жас мұғалімдерге білім беретін осындай үйлер керек. Біз әлі де осыны өзіміз дамытамыз. Мұнда ақпараттық әдістемелік орталық Монтессори әдісін меңгеру, өзін өзі тану, тәжірибе алмасуға арналған видеостудия, институт тарихысында кабинеттер бар. Мұғалімдер бұл жерге тек өздері ғана емес, оқушылармен де келіп, жекелеген жобаларын жүзеге асыра алады. Мәселен, осы Makerspace бөлімінде сабақта зерттеу жүргізудің мүмкіндіктері көрсетілген. Екі жүйені биология сабағында қалай пайдалануға болатындығы туралы тамаша көрініс көріп отырсыздар. Сонымен қатар осы ПАСКА екі жүйесінің құрылғылары температураны өлшеу, ауа құрамындағы көмір қышқыл газының концентрациясын өлшеу арқылы зерттеу жұмыстарын өте тиімді ұйымдастыруға болады. Инновациялық идеяларды туындайтын, стартап жобаларды іске асыратын және ұстаздардың тәжірибесін шыңдайтын бұл шығармашылық алаңы деп білемін. Шығармашылықты сарапқа салған ұстаздар үйіндегі ең алғашқы шара да өтті. Педагогикалық идеялар панорамасы атты республикалық сайыс жеңімпаздары марапатталды. 971 ұстаздың ішінен жеңімпаз атанғандардың бірі қарағандылық Ирина Кардаполова. Ол біріктірілген сабақ түрін көрсетіп, үздік танылыпты. Мы все немножко актеры. Мұғалімде актер сияқты, ал оқушылар біздің көрерменіміз. Үнемі ізденуіміз керек, дамуымыз керек. Сондықтан бұл байқауға өте үлкен жауапкершілікпен дайындалдым. Мінекей бүгін жемісін көріп отырмын. Айта кету керек, өрлеу біліктілікті арттыру орталығының облыстық филиалында жыл сайын 5 мың мұғалім білімін шыңдайды. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, хабар 24.